Ал қайырлы күн достар, онда шашты жуып, жуынып, мінекей Астана және Динамо Тбилиси арасындағы матчқа бара жатырмыз. Матчқа 2 сағатты уақыт қалды енді. Сол енді 2 сағатты бұйырса, асыға күтудеміз. Жалпы өз ойым бүгін Астана жеңісін көремін деп үміттенемін және сенемін. Өйткені Астана дәл қазір мықты болды. Ұлттық құрамадағы 10 ойыншы Астананың сапында. Сондықтан бүгін бір-бірін түсініп, жақсы ойын көрсетеді деген үміттемін. Сол бар ойым 2-3 гол соғып, гол жібермесек болғаны. Жалпы Астананың құрамында өзгерістер бар. Олар жаңа айтып өткеніміз Александр Марычкин және де босниялық ойыншы қосылған. Енді сол ойыншылар бүгін құрамға енгізілген. Одан бөлек бір-екі апта бұрын Ян Варковскийдің келгенін білесіздер. Сондықтан дәл қазіргі Астана Динамо Тбилисиді оңай жеңу керек. Егер биыл Астананың басты мақсаты ол Қазақстан чемпиондығын алу емес, жалпы Чемпиондар Лигасына өту екен. Чемпиондар Лигасына егер топтық кезеңінен өтіп жатса, Абат Айымбетов, Ян Варковский сияқты қазақ ойыншыларына Еуропаға жол ашылады деп сенемін. Жалпы қызық матч болғалы тұр енді. 2 сағат осындай да өтпей кететін бар. Короче, матчқа бір 20 минуттай уақыт қалды. Ал бізбен бірге Асу. Асудың рекламасы үшін Асу компаниясы маған төлей ме екен жаңағы. Бірақ сонда да алған Асуды. Көреміз. Матчқа бара жатырмыз. Ал Астана аренада жиналып жатқан халықтың қарасы өтті. Қазір барамыз. Сонымен бүгінгі матч. Мінекей мына жақта Астана арена. Ал достар, мінекей Астана аренаның аумағына келдік. Халық деген көп, 30 мың билет түгел сатылған. Бірақ 25 мың адамнан аса адам келетін шығар енді. Ал матч басталып бітті примерно. 8-ден астыға 8-ден 1-2 мың кетті. Кірмеген адам деген әлі көп. Қызық енді осылайын деп тұрған. Тағы 3-4 бірге болайық. Астананы қолдайық. Көреміз енді Астананы жеңісін көру үшін келген шығар мұнан шығалық. Сондықтан қызық болды. Біздің места 3-ші этажда ғой. Бәс көреміз қазір. Адам деген жетеді. Үшінші этаж. Мына жағы. Дабылы ғой, дабылы. Thank you.
дайын бітті бізде. Бірінші дайын бірден өлесе мен Астананың жеңісі әзірге. Абат Айымбетовтің голы. Немесе Юшко соғатын шанс болды. Көреміз енді. Бұйырғаны. Бірақ 3-0, 4-0 жеңіп алсақ өзімізге оңай болады. Камбэк жасауға да қиын болады ертең. Сол үшін бүгін Астана аренада 3-4 гол соғу керек. Мына жақта сонда бірге болыңыз. Әлі біздің бәрі алда. Динамо Тбилиси командасы атында 3 ойыншы алмасты. Ол 2-ші нөмірлі ойыншы Георгий Карашвили орнына алаңға
4-ші нөмірді ойыншы Саба Бадагияны жүрді. 2-ші нөмірді ойыншы Николас Омалегінің алаңға 31-ші нөмірді ойыншы Георгий Мансурати жүрді. 18-ші нөмірді ойыншы Барыс Осейдіғорда алаңға 16-ші нөмірді ойыншы Леван Озеф Машвейді жүрді. Thank you.
Ой, жопу, тут прям. Ты бы с ней к тому же шарнули, там надо. Ой, жопу, тут прям. Ты бы с ней к тому же шарнули, там надо. Ой, жопу, тут прям. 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 Ой, жопу, тут пр
менен да Астана Динамо Тбилиси арасындагы матч бүттү. Бирде бир эсимен айтылат энди. Грузияда биздин жеңиске жетүүбүз өтө кыйын. Сонда да сенийек энди. Калктын көңүл күйү жок. Арине уларды түшүнүп болот. Кем екүш болуп көрөмүз деп келген халык 1-1 деген эсепти көрүп кайтты. Астанага курам адеми, бирок оюн жок. Шын мен оюн жок Астанада.